Карантин шектеулері әуе қатынасына да енгізіле бастады. Келесі аптадан бастап Қазақстаннан 4 мемлекетке ұшып бару және ұшып келу рейстері қысқартылады. Күн суытқанда демалушылар ағылатын Біріккен Араб Әмірліктеріне бұған дейін аптасына 24 рейс болса, енді 16 рейс қатынайды екен. Беларусьқа бұрын бір жетте 9 рет ұшып жүрген азаматтар енді сапарларын 4 рейске жоспарлауы тиіс. Ал Германия мен Украинаға апталық әуе тасымалы 2 рейске қысқартылды. Бұл әуе қатынастарында қызуды өлшеу, маска тағу, қашықтық сақтау, ПЦР тест нәтижесі болу деген сияқты санитарлық-эпидемиологиялық талаптар сақтала бермек.